Мыналарыңызда орауыштан шығару чек деп па. Так, мынау мынандай шөп шайлар. Екеуін алсаңыздар. Так, мынау біреуі 5 теңгеге келді маған. Иә. Мындай жүйкеге алдым, асқазанға алдым и иммунитет қазір енді бәрі ауырып жатыр. Әрқайсысы 600 теңгеден келді деймін. Негізі өздері 750 ма сонда тұрады. Так, мынандай өзіме мындай не ала салдым. Мынау іріткі дейді, мынау тонер дейді, мынау корейский дейді, бірақ мен мынандайсын алдым, коллаген. Жасымыз болса келіп жатыр. Коллаген пайдалана күндізгі крем, кешкіге, түнгі и көздің айналасы дейді. Жаңа шарик, тұзды шарик көрген шығарсыздар, сол мынаны алсам екеуі мұнда акциямен келеді екен. Мына бір сабын. Иә, мынандай домалақ шықты. Одан кейін қыздарға мынандай лак бар. Суға жусаңыз кетіп қалады. Енді бала үшін мынаны мен өзіме алдым. Бұл да акциямен отыр екен. Мынаны алған үшін маған сыйлыққа келді. 15 теңге ма, 10 теңгеге. Так, мынаны енді ашу керек. Мына пудра енді сұмдық күшті екен. Мынаны біз ашып, иісін иіскедім. Білмеймін, 1200 теңге менің бағам, бірақ 2200 тұрады деймін. Бұндай бағаға ойбай, енді иә, күшті, білмеймін, ұнады иісі. Одан кейін мына жерде мынандай орамал, шаш жуғанға бұны да не тест-драйв істеп көру керек. Сосын менде лекет чайник болған екен, мынандай лимонный қышқылмен істеңдер дейді, лимонный қышқылмен көмектескен жоқ. Мынандаймен көргім келіп жатыр. Мынандай бүйтіп ішіне салып жібереді екен да, қайнатса мынау қағын түсіреді екен дейді. Бұл да енді маған арзандау келді. Иә, мыналар қызық екен. Мынаны ашшы. Мынау 2024-ке мынандай магнитик. Енді бізде қазақта ұлу жылы дейміз. Бұлар енді мынандай айдаһар салып қойыпты. Ауыр сондай шыны ма бірдеме. Иә, қазір жабыстырамыз. И келесі каталогқа маған купон берді. Бірдемеге 50% жеңілдік алады екен. Осындай.